Төленгені туралы электрондық чек Kaspi KZ қосымшасында. Сатып алу ақысын кез келген тәсілмен: Kaspi Goldпен, Kaspi Red Plus, Kaspi Бонуспен, кредитке немесе бөліп төлеуге төлеген кезде сіз бірден Kaspi KZ қосымшасында электрондық чек аласыз. Қазақстанда электрондық чектің қағаз чек сияқты заңды күші бар. Қажет болған кезде сатып алуды қайтару үшін оны пайдалануға болады. Чек мәліметтерін қарау үшін «Төлем түбіртегін көрсету» деп басыңыз. Электрондық чекте сатушы туралы ақпарат, сатып алған күні, уақыты мен сомасы көрсетіледі. Хабарлама сервисінде кез келген ыңғайлы уақытта чекті көре аласыз. Ол үшін төлеу тәсіліңізге қарай Kaspi Goldтан, Kaspi Red Plus немесе Kaspi Бонустан келген хабарламаны ашыңыз.